Қадырлы көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Көлік министрлігі автомобиль жолдары комитеті үкіметтік қарыздарды жүзеге асыру басқармасының бас сарапшысы Нұртілек Хасенов және парламент сенатының депутаты Геннадий Шиповский, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Мақсат Толықбай және тағы бір спикеріміз қазір кешік болса да студияға кіреді. Қадырлы көрермен, бүгінгі тақырыпқа қатысты өздеріңіздің ой-пікірлеріңіз бар болса, WhatsApp нөмірде, қалалық нөмірде тұр, хабарласыңыздар, хат хабар жазыңыздар, пікірлеріңізді ортаға салыңыздар. Естеріңізде болса, 7 ақпандағы үкіметтің кеңейтілген отырысында жол мәселесіне қатысты мемлекет басшысы сын айтты. Сақалды құрылысқа айналып, сағызша созылып кеткен нысандарды тезірек аяқтауды тапсырғаны мәлім. Енді біз алдымен кестеге назар аударайық, құрметті спикерлер. Және де осы деректі көріп алғаннан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Экранға берсеңіздер, құрылысы аяқталмаған бағыттар төңірегінде. Енді бірнеше бағыт бар екені түсінікті. Оның ішінде Атырау-Астрахан 277 шақырым, Ақтөбе-Қандаға 104 шақырым, Өскемен-Талдықорған 815 шақырым, Астана-Балқаш-Алматы соның ішінде Қарағанды-Балқаш 768 шақырым дейді. Жалпы мен ортақ сұрақтан бастайым. Неке ортамызға Қазавтожол ұлттық компаниясы басқарма төрағасының орынбасары Сырым Хамзин қосылды. Қош келдіңіз. Ортақ сұрақтан бастайын. Жалпы мынау 5 жылдан асып кетті деп отырмын. Жолдардың созылған төңірегінде мемлекет басшысы кеше ол төңірегінде айтты, бітіру мәселесі де тілге тиек етілді. Арамызда екі бірдей мінекей министрліктің және де Қазавтожолдың өкілі тұр. Сізден бастайықшы, Нұртілек мырза, созылуына не себеп? Сіз айтыңыз, Қазавтожолда өзінің айтар уәжі бар шығар. Депутат мырзалар, одан сіздерден де сұрағымыз. Енді әрбір біріншіден қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында осы кешігіп өрбіп жатқан жобалар бойынша сын айтып нақты тапсырмалар бере кеткен болатын. Енді әрқайсына жеке-жеке тоқталатын болсақ, енді бүгінгіні ұзаққа созылып кеткен оңтүстік орталық дәлізінің Қарағанды, Балқаш, Алматы деген жобамыз бар. Құрылысы 5 жылға созылды, 946 шақырымды құрайды. Бүгінгі күнге дейін оның 868 шақырымында қазіргі кезде жаңа асфальт қабатымен жол қозғалысы қамтамасыз етілді. Биыл да ауқымды жобалар жұмыстар күтіп тұр. Енді не себептен кешігіп деп жатқанына тоқтала кетейін. Бұл жобалар, негізгі жобалар халықаралық қаржы институттарының есебінен жүзеге асырылады. Бұл жерде осы құрылыстар жасап жатқан көбі шетелдік компаниялар. Енді осы жерде кейбір бірнеше учаскелерде шетелдік компанияларды келісім шартты бұзу себептері пайда болды. Біз енді мынау физик қағидаттарына жобаларды жүзеге асырғаннан кейін халықаралық талаптарға бағынуымыз керек. Кез келген мердігермен келісім шартты бұзатын кезде біз олардың барлық кезеңдерінен өтуіміз керек. Олардың не үшін жүрмей жатқан барлығын банктің алдында дәлелдеп, олардың мердігердің өзіне дәлелдеп, олармен келісім шартты бұзу рәсімдері орын алады. Одан кейін қайтадан осы банктің талаптарымен жаңадан мердігерлерді тағайындау бұл осы құрылыстардың ұзақ бітуіне әкеліп соғып отыр. Одан кейін бұл құрылыстарда бұл тек қана жаңағы банктің талаптары емес, мердігерлердің өздерінің жеке жауапкершілігіне де байланысты болып отыр. Сондықтан да енді бұл былтырда ауқымды жұмыстар жасалды деп айтып отырмыз ғой. Биыл негізгі күш енді тапсырма қойылды. Өзінің кестесіне де сай биыл осы жобаларды соңына дейін жеткізсек. Шетелдік компаниялар деп айттыңыз ғой. Біз былтыр ғана осы тақырып, енді жалпы жол тақырыбы өте өзекті екенін білеміз. Ол мәселе жылда көтеріледі. Мысалы, Өскемен Талдықорған бағытындағы жұмыстардың ұзаққа созылуының себебі айтылған болатын. Ол жерде мердігер қытайлық компания, ақшаларың аз, құрылыс материалдары қымбаттап кетті, ақшаны көтеріңдер дейді. Жаңағы біздің тарап айтады, жоқ, бюджет бөлініп қойған, сондықтан да бар қаражатқа салыңдар дейді. Енді осындай жалпы жағдайлар қаншалықты тіркеледі? Жалпы осындай қаражат бөлінген кезде осындай нюанстар ескеріле ме? Қоса кетсем бұл. Жаңағы Талдықорған, Қалбатау, Өскемен жалпы ұзындығы 768 шақырымды құрайды. Бұл жерде келісімшарт 2017 жылы жасасылған болатын. 2 жылдың төңірегінде 2019 жылға дейін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу жұмыстары. Тек 2 жылдың көлемінде жобалық сметалық құжаттама кетті. Одан кейін құрылыс монтаждау жұмыстары 2019 жылы басталатын болатын. Келісімшарттардың негізіне сәйкес олар 2023 жылы аяқталу керек еді осы. Енді жаңағы сіз атап өткен жаңағы құрылыс материалдарының күрт қымбаттауына келіп соққан. Бұл жерде атап өту керек, осы созбалыққа салынған жобалардың басым көпшілігінің жобасы 2016-2017 жылдары. Енді бұл инвестордың қойып отырған талабы орынды ма, орынсыз ба? Материалдардың бағасы қымбаттады, соған байланысты бюджетті көбейтіңіздер. 2016-2017 жылдары құрылған, енді негізін айтып кетейін. 2016-2017 жылдары болатын болса, ол жерде өзінің жылдарға бөлінген инфляциялық периоды болды, мерзімі. Ол жаңағы 2017-де егер құрылыс басталатын болса, 20-шы жылы біту керек деген сөздегі бағаны көрсетеді МРП-ларды.
Өздеріңіз білесіздер, пандемия болғаннан кейін пандемияның салдары 2021 жылы, ол жылы байқалмады көп. 2021 жылдың аяғында осы күрт қымбаттауға келді. Ол жерде дизель отыны бар, құрылыс материалдары битумның күрт қымбаттауы табылды. Егер заңды бұл процедураның бәрі заңды, ол жаңағы 304-ші ереже бар. Ол жерде и және азаматтық кодекстің талаптары бар, 655-ші статья. Ол жерде жазылған, егер мердігер компания мен тапсырыс берушінің арасындағы сомадан материалдардың қымбаттауына байланысты 10%-дан асатын болса, ол корректировка жасалуға жататын проектлер болып табылады. Сол себепті оны созбалыққа салған бұл осы пандемияның күрт қымбаттаудың ең басты себептерін бірі. Енді 2025 жылға дейін президент тапсырманы орындау керек, жол жөнделу керек деген бір қатар мәселелердің бар екенін білеміз. Шетелдік компаниялар мен басқа да жұмыстар тапсырма орындала ма, орындалмай ма, қалай білесіз? Енді нақты айту өте қиын. Біз енді ішкі жолдар тіпті 95%-ға дейді. Енді ол білдім оны орындалмайды деп айтуымызға болады. Енді бұл жерде проблема көп. Жаңа кадр тапшылығынан бастап құрылыс материалдарының қымбатшылығы, қиыршық тастар тіпті теміржол арқылы жеткізу вагонның тапшылығы бар. Одан кейін басты мәселе бұл жерде жаңа мемлекеттік сатып алуда жатыр ғой. Жаңа бір тендер ойнатады, мысалы Қазавтожол, ондаған компания қатысады, ең аз бағаны көрсетеді, сол ұтып алады. Оның енді қолында печаттан басқа ештеңе болмауы мүмкін. Жаңа сен компанияны керемет көрсету үшін жаңа 500 миллион теңге сен налогын төлейсің, сен керемет компания болып шығады. Оның жаңа историясын жасауға болады. Жаңа арендада деп көрсете саласың техникаларды. Мысалы үшін одан кейін тапсырыс беруші арасында айлап соттасады, жылдап соттасады. Оның есесінде де ол 3 жыл бұрын жасалған сметаның әрине жыл сайын материалдардың бағалары қымбаттайды. Соңында сорлап жатқан кім? Тағы да халық деген секілді. Енді бұл жерде соңғы байқасаңыздар 1-2 жылда кішке жанданды. Өскемен жолы болсын, Қалбатау болсын, мына біздің Алматы Балқаштың маңы болсын. Бұрындар көптеген шағым келетін, өйткені олардың артында жемқорлық фактілері үлкен фамилиялардың тұрғаны ол жасырын емес. Сол шығысқа байланысты, ол сатып алды болсын, біздің Алматы облысы Болат Назарбаев болсын. Сол үшін талай біздің мамандар шағымданды, бірақ сот қанағаттандырмайтын арызды тіпті прокуратураның. Сыр мырза, енді компаниялармен келісімшарт жасасқан кезде оның жаңағы тарихы, жұмыс істеген жұмыстары, техникасына қаншалықты мән беріліп жатыр? Жалпы де заңнама тұрғысында сіздерде осы жерде нақты тексеру тетіктері жоқ па? Келісімшарт жасасқан кезде артынан Мақсат мырза айтып тұрғандай, жұмыс тоқтап қалмас үшін айналып келген кезде қарапайым халық ары-бері қатынаған кезде шырылдамас үшін. Тікелей Қазавтожол ештеңе істей алмайды ғой. Ашық база. Былай қарасаң, да, қосымша айтып кетейін. Мердігерді таңдау ол қаржының көзіне байланысты. Бірінші, егер халықаралық институттар болса, солардың ережелері мен жаңағы шетелдік компаниялардың басым көпшілігі болатын сол себептерден. Және ол жерде демпинг деген жоқ, ол жерде бағаны едәуір түсіріп тастайды 30-40%-ға дейін. Сол себепті ол ұзаққа әкелудің бір себебі. Егер республиканский бюджеттен болатын болса, қаржы көздер, ол жерге 95%-дан жоғары деп айтуға болады, немесе жаңағы СПД, совместный предприятие, шетелдік пен отандық компания, біріккен компания, 95%-ы отандық компания алады. Өйткені ол жерде конкурстық рәсімдер осы қаржы министрінің жасаған ережелеріне сәйкес өтеді. Ол жерде біз техниканы біз сұрауға құқығымыз жоқ. Ол жерде жаңағы құрылыс монтаждау жұмыстарына лицензиясы болу керек. Және соңғы 10 жылда істелінген қай объектілерді тапсыру. Ол дәлелденеді, ол жаңағы бір жолды пайдалануға берілген актілермен. Түсінікті. Сыр мырза, енді Геннадий мырза, тағы бір мәселе бар. Енді компаниялар туралы айттық, техника мәселесі бар, шетелдік инвесторлармен проблеманы бар екенін түсінікті. Тағы бір жағдай, мысалы Атырау-Астрахан бағытындағы инертті материалды жеткізу кезінде проблемалар туындап жатыр дейді. Бұл туралы жақында жарияланды ақпарат құралдарында, вагон тапшылығы өткір тұрған туралы айтылды. Енді жол салатымыз бар, енді біз А нүктесінен Б нүктесіне дейін жол салған кезде барлық кезең-кезең дүниелер ескерілу керек шығар. Иә, сұрағыңызға рахмет. Кешір. Біріншіден Айбек мырза, қараңыз, расында да 7-ші ақпан күні мемлекет басшысы үлкен үкіметтің кеңейтілген отырысын өткізген барыс кезінде бір жақсы ұсыныс айтты. Болашақта үлкен осындай жобалар бірінші кезекте біздің мынау шетелдік компанияларға емес, біздің отандық компанияларға басымдылық берілу керек деген. Әрине бұл өте жақсы ұсыныс, және де біздің Қазавтожол болсын, министрлік болсын, соған бет бұрып осы тапсырманы іске асырған абзал болып табылады. Енді екінші мәселе сіздің айтып тұрған мәселеңіз. Әрбір тендер ойнатылған кезде, жобамен айтқанда, мысалы Атырау Астрахан жолы деп жатырсыз, болмаса жаңағыда Мақсат бауырымыз айтқандай, Шығыс Қазақстан жақтағы бір жол жөндеуге байланысты тендер ойнатылған кезде, менің ойымша бірінші кезекте отандық деген ол компания бір деген бар, екіншіден айдаладағы анау
жүз чакта облыстардагы кәсіпкеріміз сол жергілікті өзінің компаниясы оны іске асырған абзал деген мен ойдам. Неге? Өткен себебі, егер де сондай бізде механизм орнылатын болса, менің ойымша біраз нәрселер шешілер еді. Неге? Біріншіден, егер де жергілікті компания болса, ол өзінің сол жерде базасы бар. Екіншіден, оның өзінің керек құрылыс материалдары болады, оның өзінің техникасы болады. Және де ертеңгі күні әуре болмайды бір облыстан бір облысқа барып. Менің ойымша, енді мен ойлаймын, біздің Қазақстанымызда енді 17 облыс, 3 республикалық маңызы бар қала болса, әр облыста мен деген бір мықты бір құрылыс компания бар деген мен ойдамын, жоқ дегенде бар мен деген жақсы бір жол салатындай. Менің ойымша неге сол жаққа назар аудармасқа? Екінші момент. Мақсат бауырымыз өте жақсы айтып кетті, мемлекет сатып алу туралы заңға байланысты. Енді қазір парламент мәжілісінде жұмыс топтары өтуде, алла жазса одан кейін парламент сенатына келіп, оны біздің сенаторлар жан жақты қарап сараптайтын боламыз. Менің бұл жердегі басты айтарым осы заңға қатысты екі дүние енгізу керек. Бірінші кезекте бұл рәсімді жеңілдету. Жаңағы мақсат әдемі айтып кетті. Егер де бізде жаңағы демпингіңіз былай тұрсын, жақсы бір адал компания ұтып шығады, адал компания ұтып шыққан күнде де бір жоқ дегенде бір жағдай төмен компания, бірақ ананы көре алмай, ана үлкен компанияны ұтқан, расында техникасы бар, жаңағы бүкіл құрылыс материалдары бар, тұраттағы арыз береді. Арыз қандай негізінде бар, сотқа түседі, ол азаматтық кодекске сәйкес арыз түсіреді сотқа, сот тұраттағы шешім шығармай қояды. Және де тендердің барында жалып қалады. Дұрыс па? Қазір тоже мен айтып тұрғаным дұрыс. Шешім шығарғанға дейін жұмыс тоқтатып қояды. Мен де солға айтып тұрғаным, бәрі сұрап қалады. Қараңыз, ол сондықтан да біз осы рәсімді қарауымыз керек. Және де осы заңға өзгерістің аясында жаңағыдай тағы да өзіңізге айтарымыз, қазақтар жолы, расында да бұл лицензия деген ол былай қарап отырсаңыз бір парақша. Біз қазір тіпті байқап жатырмыз, әлеуметтік желіде де түрлі мынау активистер, қоғамдық белсенділер айтып жатыр, қазірдің кезінде кейбір құжаттарды қазір тіпті мемлекеттік құжаттарды қазір ғаламтор арқылы сатып алып жатыр жұрттар. Қазір деген дамыған заман, сканер деген бар, кез келген нәрсені істейді да қастық. Кешіріңіз, кешіріңіз, айықтап алайын, сөзімді айып етпеңіз. Сондықтан да мен ойлаймын, біз егер де мынау қазавтожолға көлік министрлігіне бір нақты өкілеттіктер берсек, бұлар бір нақты компанияны тексере алатындай, жақсы ұтып алдыңыз, жақсы кім болсаңыз да, қай жаңағыдай кәсіпкер болсаңыз да, бірақ бір адам барып оның басын қарап тексеріп, қаншама тракторы бар, қаншама бульдозері бар, қаншама КамАЗы бар, қаншама жаңағыдай өзінің құрылыс материалдары бар. Содан кейін мысалға ол сол тендер берілсе, менің ойымша жұмыс әлдеқайда жеңіл болады. Кешірім сұраймын. Осы жерде мінекей халықтан жаңа Атырауға Астрахан жолын айттыңыз ғой, Атыраудан хабар алысқан көрермен бар екен, тікелей эфирге қосайық. Кеш жарық, эфирдесіз. Саламатсыз ба? Амансыз ба? Саламатсыз ба? Мен сізге Атырау қаласынан хабарласып тұрмын. Атырау қаласындағы жолдар быт-шыт. Вообще өзім мен Атырау қаласында жұмыс жасаймын, бірақ Индер трассасының бойында тұрамын. Индер республикалық трасса, Индер Дассор. Сұмдық кейде ямы емес, анау менің кішкентай машинам полностью түсіп кетеді. Бұл жайында қазавтожолға мен күнде соғамын, қазавтожолға ГАИ-ға соғамын, ол прокуратураға айттейді, ол жемқорлыққа айттейді. Айналып келіп жүре береміз, бірақ ешкім ештеңе жасамайды. Біз неге Атырау облысы керемет атымыз жер жарады, бірақ бірде бір жол жоқ бізде. Сұмдық жағдайдамыз. Арамызда мінекей қазавтожолдың өкілі тұр. Сырмырза. Иә, ол кісіні жақсы біледі. Осы номерден соғамын күнде. Аха, Сырмырзаның өзіне шығып жүрсіз бе? Иә. Ол басқа кісіге жолдайды, Ана кибер шерифтер жолда жүреді машиналар. Мен ГАИ-дың бастығына барып айтамын. Кибер шерифтер осы жолдардың адам өміріне қауіпті екенін біледі. Неге предписание жасамайды деп. Предписание жасаймыз, бірақ ол әліміз келмейді дейді. Ол прокуратураға жібереді, неге жібереді? Жақсы. Сұрағыңыз түсінікті. Сырым мырза. Рахмет сұрағыңызға. Біріншіден өзіңізге жеке де шыққан? Жеке шыққан болса, біз мүмкін емес, менде ондай әдетім жоқ. Өзім сол арада тапсырма шешіп тастауға тырысамын, егер қолымыздан келетін болса. Екіншіден, республикалық жол шешіп тастаудың мәселесі бар ма? Енді мен айттым ғой, егер қолымнан келетін заттар болатын болса, ағымдағы жол жұмыстар болатын болса. Атырау Орал автомобиль жолы ол қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттама әзірлену үстінде, ол жолдың жай-күйі бізде қанағаттандырылмайды. Оны бәріміз білеміз. Оны талай осы алдымыздағы приоритетный проект дейді, соның тізіміне кірген жоба 500 шақырымнан асады. Ол жерде қазіргі үшінші техникалық санат, екі жолақты жол. Оны біз бірінші техникалық санаттыға ауыстыру бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленуде, аяқталуға жақын, бірақ қаржы көзі әлі анықталған жоқ. Сол себепті тұр.
Сол себепті біз оны қазіргі таңда шегеріп отырмыз. Бізге қаржы құрылыс монтаждау жұмыстарына. Яғни енді қарапайым мына кісі айтады, жол жоқ, қашан болады дейді. Сіз айтасыз, әзірге болмайды. Әзірге болмайды деп айтып тұрмын. Бірақ қашанғы бір жоспарда бар ма бұл кісі? Бір жылдан кейін болады, бір екі жылдан кейін деген сияқты. Ал шұңқырларды біз көктем қазір қар кеткеннен кейін жамауға біз оны қауіпсіздік жағынан біз қамтамасыз етуіміз. Уақытша осы жолды қайта жаңартуға бергенше. Рұқсат болса, жаңа Атырау Орал бойынша айтылды. Енді ол жерде жаңа Сырым Газиұлы толықтыра кетті ғой, мен Атырауда Сыр бойынша да айтып кетейін. Ол жерде де жолдың қазір жүктемесі өте үлкен, 86 шақырымға ол жерде жоспарымызда тұр. Жобалық сметалық құжаттау дайындауда. Себебі Атыраудан шығатын, ары қарай теңізге кететін, Қарабатанға кететін барлық техниканың бәрі осы жерде өтеді. Сондықтан осы алдағы кезең-кезеңмен іске асырылатын жобалардың ішінде тұр. Енді Дастордан ары қарай біз Ақтөбенің шекарасына дейін, Ақтөбеге дейін қазір жаңа жолды аяқтап бітірдік. Енді осыны үлкен дәліздің Ақтөбе, Атырау, Астрахан дәлізінің ішінде қалып тұрған бөлігі осы Атырауда сұрып отыр. Енді тұрғындардың да уәжі өте орынды. Енді бұл әзір жаңа айтып өтті, қаражаттың айқындап алсақ, осы қазір сол бойынша министрліктің тарапынан халықаралық қаржы институттарымен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Өте қомақты қаражат керек. Оны тек қана бір министрліктің жұмысы емес, жаңағы мәжілістің деңгейінде, үкіметтің деңгейінде бұл жұмыстар шешілсе, біз бұл жұмыстарды міндетті түрде бастап осы Атырау облысының әзірге ақша жоқ қой, бұл әзірге ақша жоқ, бар жобаларды бітіреміз. Біз енді Инстаграмда 500 мыңға жуық оқырманымыз бар. Сол сауалнаманы экранға берсеңіздер, тұрғындардың өзінен сұрадық жолдың сапасына қатысты, елдегі жолдардың сапасы қандай деген. Экранға берсеңіздер, және де 4-1 нұсқасын ұсындық. Сапалы, сапасыз, қанатаралық, және де әр жерде әр қалай. Мінекей жауап нұсқаларын көріңіздер. 14% сапасыз дегенге 45, қанатаралық 7, әр жерде әр қалай. Енді өңірлік жолдар туралы ештеңе айтудың қажет жоқ шығар. Өйткені сапасыз екен. Мәселен дәл сол өңірде жарайды, республикалық маңызы бар жаңа ақылы жолдарды енді оған бір 4 деген баға беруге болатын шығар. Бірақ енді бізде әсіресе аудан деңгейдегі жолдардың сапасы оны ашық керек, сын көтермейді. Енді ол неге? Өйткені кез келген жалпы салада сапа болу үшін біз оған білім, ғылыммен келуіміз керек. Ал енді осы соңғы 30 жылда жол саласын ең болмаса бір ғылыми диссертация жазып шыққан қанша кандидат бар бізде? Екеу ма? Екі докторант. Екі докторант шықты бізде. Толықтыра кетейін, бұл жерде маман тапшылығы. Бұл бір мәселе сапасы. Одан кейін енді жолдардың сапасын тексеретін аты дардай бізде. Ұлттық сапа орталығы деген бар. Аты дардай, бірақ қолдарында құзыреті жоқ. Олар бар өңірді өздігінен тексере алмайды. Олар тек ұсыныс айта алады. Олар бір нұсқаулық бере алады. Мәселен осы жергілікті шағым бойынша, ақаулар бойынша былтыр осы мәлімдемелерін жариялаған 70%-ында ақау бар деп. Бірақ қолдарынан ештеңе келмейді. Олар жарайды, теріс нәтиже шығарады, сынаманы алады, зертханадан өткізеді. Мердігер компания не істейді? Біз бұл қорытындымен келіспейміз дейді. Әрқайсысының өзінде бір жақшаның ішінде тәуелсіз зертханасы бар, сол компанияға тиесілі. Біз қайтадан сынамадан өткіземіз дейді. Олар енді біздің нәтиже бойынша бәрі дұрыс дейді ғой. Біз нәтиже бойынша дұрыс дейді, былай қарасаң. Геннадий Мырза, мынадай дүние. Жаңа сапа орталығының мақсат Мырза айтып қалды ғой. 2021 жылы жол битумының 1400-ден астам сынамасын зерттеп дейді. Соның 300-і сапасы бойынша норматив талаптарына сәйкес емес екенін анықтаған. Біз жолдың сапасы өз алдына, жолды салып жатқан құрылыс материалдарының өз сапасы болып шығып жатқан кезде сапалы жолдар туралы айта аламыз ба? Мен тағы да Мақсат бауырымның айтқан сөзіне толығымен қосыламын. Неге? Біз қазір кейбір біздің мердігер компаниямызбен, қазақтың бір жақсы өлеңі бар ғой, әлде әлде ақ бөпем деген, сөйтіп жүреміз. Егер де мысалы жол құрылысы бітеді, жол құрылысы біткеннен кейін жарайды, бір ай тұрады, бір жарым ай тұрады, и одан кейін бір екі рет жаңағы біздің ховаларымыз өтеді, жаңа үлкен КамАЗ-ларымыз өтеді. Егер де жүріп өтсеңіздер байқайсыздар, калия пайда болады, ол калия пайда болғаннан кейін жол құртылады. Ал аяқ астынан кім істеді, кірін орындады деген кезде, ойбай пәленбайдың компания, мына пәленші компания дейді тағы, ол мердігер компания барады да не істейді, бар болған барады да, сол дәл жаңағы өзіңіз айтпақшы, ямочный работада барады да қайтан сан жауап сайды да, ол дәл сол 2-3 айдан кейін қайтадан, сол көктем келеді, қыс келеді, қайтадан бұлшық болады. Сіздер кешіріңіздер, мен 2019 жылы Америка Құрама Штаттарында арнайы іссапармен барған болатынмын. Сонда ол жақта оқуға бардық біз, арнайы фаундейшн болып. Сол кезде біз көргенімізде жолдары бар Америка Құрама Штаттарының 30 жыл, 40 жыл тұрған. Түсінесіз бе, ол қандай сапа екен? Не деген сөз бұл жерде? Дәл сондай жолдар біздің Қазақстанда да істеуге болады. Айтайын ба қалай екенін? Оп-оңай шешім бар. Дәл сондай мысалы мердігер компания егер де жұмысын дұрыс орындамады ма, кешіріңіз, қылмыстық істі ашыңыз да оны аямаңыз. Әбден жаңағы өзінің қылмыстық істі ашқаннан кейін 10 жыл, 15 жыл беріңіз. Мен кешіріңіз, мен қатты айтсам, мен мүмкін мен қатыгез айтып тұрған шығармын. Дегенмен қазір менің де хейт ететін адамдар көбейіп жатыр, бірақ алайда бұл шындық, ашық шындық. Сіз кешіріңіз, 4-5 сондай бір мердігер компанияның басшыларын отырғызып салсаңызшы,
бәленбай срок берді. Минскіден басқа компаниялар ойлана бастайды. Ойлана бастайды. Жоқ, менің пікірім халыққа да ұнамауы мүмкін, бірақ ашығын айту керек. Біз отырып, біздің жолымызда жаңа Дубайдың жолымен, Еуропаның жолымен мүлдем салыстыруға келмейді. Өйткені олардың километрі қанша бөлінеді, бізге қанша бөлінеді. Деке жер мен көктей 2-3 есе жоғары. Одан кейін Еуропаны алып қараңыздаршы, жолға бөлінетін ақша. Соның оларда 76% күтіп ұстауға жұмсалады. Ол жол күтіп ұстамасаң қанша жерін жылтыратып салады? 2-3 жылдан кейін ол қайта шұрық тесік пайда болады. Ол арқа трещина кеткен жерде жағатын кілелері бар. Біз енді жолға бөлінген ақшаның 80% жаңа жолға жұмсаймыз ғой, ашық керек. Өңірлік жолдарға өте төмен. Асыл бір нәрсені ұмытып кетіпсің ғой, мәке. Бұл жерде қаншасын алып қалады ғой оның үстіне. Ол жолды алып қалмай. Ал енді сол жолдың үстінде. Енді біз бұйырсаңа заң жолы шатыр ғой. Мынандай талап енгізуіміз керек. Қазір 2 жыл кепілде болды, одан кейін жүгін жинайды да кетеді. Қандай да мердігер жол салды ма, 10 жыл күтіп ұстау сол мойнында болу керек. Сол кезде ол ойланады. Мына жол салып ешқайда қашып құтыла алмайтын. Әйтеуір 10 жыл осын күтіммен айналысады білгеннен кейін ол о баста сапалы жол салуы мүмкін. Алматы облысынан хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Қосайық. Кеш жарық, эфирдесіз. Да, салам алейкум. Амансыз ба? Аман есен. Бір қысқа нұсқа сұрағым бар еді. Иә. Алматы-Бішкек ортасындағы тас жолы неге бітпей тұр екен, бірнеше шақырым жері? Қайсы, отардағы ма? Иә. Соның себебін айтсаңыздар дұрыс болар еді, бір көңіліміз жұбанып жүр еді, осындай себебі бар екен ғой деп. Рахмет, сау болыңыздар. Иә, нұртілекімізді. Сұрағыңызға рахмет. Айтып өткен жа отар ұзынағаш учаскесіндегі 42 шақырым учаске. Енді бұл бірнеше жылдан бері мердігерлердің жаңағыдай келісімшарт бұзуға байланысты сондай бір мәселелер болған. Бірақ та олар қазір шешілді, мердігер анықталды. Қазір құрылыс маусымына дайындық жұмыстарына кірісті. Биыл енді бұйырса осы жылда да біз қозғалысты толық жаңа асфальтпен ашамыз ба деп жоспарлап отырмыз. Жол мәселесіне келген кезде тағы бір дүние қазір көлік министрінің күні кеше біздің әріптестер кулуарда тоқтатып сұрақ қойды. Көктем келе қармен бірге асфальт кетеді. Биыл да тура сондай жағдайлар бола ма, қандай жерлерде тіркеледі деп. Қарабаев мырзаның пікірін беріңіздерші экранға. За это, конечно же, своевременно приносим свои извинения. Біз ол үшін алдын ала кешірім сұраймыз, бірақ ол учаскелерді жөндеу үшін биыл бюджетке кіргізіп жатырмыз. Жалпы мемлекет заманауи жол салуға үлкен қаражат бөледі, бірақ оның басым бөлігі транзиттік республикалық маңызы бар күре жолдарға бағытталады. Ал өңірлердегі ішкі жолдарға ақша жетпей жатады. Биыл сол үшін орташа жөндеу бағдарламасын әзірлеп жатырмыз. Ол бүкіл ел аумағын қамтуы тиіс. Мәселен, бір шақырым жолдың реконструкциясы 1 миллиард теңге тұрады. Ал орташа жөндеу бағдарламасына біз ресайклинг әдісін енгізіп жатырмыз. Ол жерде бір шақырым құны 150 миллион теңге, яғни 7 есе ақшаны үнемдейміз. Е, ақшаны үнемдеу қазіргі маңызды мәселелердің бірі, онсыз да жетпей жатқан ақшаны, дұрыс қой. Енді ресайклинг дейтін дүниені айтты. Осы әдісті қарапайым тілмен көрерменге түсіндірейікші, ол не? Қалай енгізіледі? Ресайклинг деген әдіс, ол біз енді шетелден әкелген, оны 2016 жылдан бері опытный учаскелерді құрып жасадық. Соңғы 3 жылдың ішінде оны жалпы көлемдер жасап жатырмыз. Ол өзінің оң әсерін берді. Ол жаңағы техника, вот фрезаға ұқсас, ортасында барабаны бар. Ол жаңағы жаңа неміс компаниясының ма? Берткен дейтін? Әртүрлі американдық бар, неміс компанияның бар, Қытайдың да компаниялары жасап үйреніп алды бұл техниканы. Бұл принцип, жұмыс істеу принципі, бұл тұрған ескі асфальттың үстіне 30 немесе 50% жаңа шебінді төсейді, оның үстіне цементті төсеп өтеді. Соны жаңағы суық ресайклинг дейді бұны. Холодный ресайклинг. Соны барабанмен араластырады да, цементпен ішіне су құйып отырып, оны основанияға келтіреміз. Үстіне жаңа бір төсем асфальт салынады. Яғни қаржы жағынан қаншалықты тиімді бізге? Қаржы жағынан қаншалықты тиімді? Қаржы жағынан енді бізге жаңағы ауқымды құрылыс немесе қайта жаңарту жұмыстарына бізге қаржыны бір мезетте шешілмейді. Сол себепті жақсы күйде ұстау үшін осы ресайклинг әдісі өте оң. Ресайклинг дегеніңіз ескі жолдың өзін өңдеп, ішіне битумен цемент қосып, жаңа материал қосып өңдейді, үстіне бір немесе екі слой оның көгіл қарқымдылығына байланысты. Анан күреп алып тастамайды ғой, бұрынғы сұрақ. Алып тастамайды, соның өзін араластырады да негіз ретінде жасап береді. Енді қараңыз, бізде енді бюджет бағытында осы жол жөндеуге қаражаттың жетпейтін төңірегінде барлығымыз білеміз, иә? Ол көрермендер де біліп отыр. Енді осы әдістің жалпы мен бағана қарап отырсам, неміс компаниясы екен, әуелі бастаған 1976 жылы. Содан бері өте жақсы көрсеткіштер бар. Не сіздер көрші Қытай жасап жатыр дедіңіз. Осы дүниені, техниканы
Осындай арнай техниканы енді осыған дейін неге енгізбедік дейтін бір сұрақ бар. Ақыры ақшамыз жетпейді екен. Екінші сауал, осыған дейінгі қолданылып келген ескі асфальт бар, соның барлығы қайда кетіп жатты? Бұл жерде мен айта кетейін, бұл бір ескерте кететін жай, бұл жаңағы ресайклирование деген әдістің жасалатыны, бұл жергілікті жолдарға интенсивтілігі аз, жүктемесі аз жолдарға. Мысалы, біз оның негізін цементпен араластырып, астындағы ескі қиыршықтасын жаңа таспен араластырып, үстіне 5 см асфальт салғаннан кейін, оның үстінен ауыр жүк көліктері жүретін болса, ол жолдың ештеңесі қалмайды. Сондықтан да бұл мысалы аудандық маңызы бар, облыстық маңызы бар жолдарға, бұл тиімді нәрсе. Бұл осы уақытқа дейін пайдаланды, бірақ енді ол сіздің сұрағыңыз бұрынғы ескі асфальт қайда кетті дедіңіз. Көбінеке жол саламыз ғой міне. Реконструкция құрылыс жұмыстарындағы республикалық жолдарда біз ескі асфальтты жаңа жолдың обочинасы дейміз ғой біздер. Сол жол обочинаға. Иә, сосын жаңағы қосалқы жолдарға 10 см 15 см жолдың шеткі қабатын нығыздау үшін пайдаланып келдік. Ал жергілікті жолдарға бұл енді жолдың негіз ретінде, негізгі жаңа каркас ретінде қызметін атқаратын болады. Мен министрлік өкіліне бір сұрағым бар қоятын. Біз енді президенттің тапсырмасы жол картасының аясында міндеттелген біраз міндеттер бар, иә, соның ішінде жарайды. Республикалық маңызы бар жолдар 25 жылға дейін 100% еді. Ішкі жолдар 95%-ға аяқталу керек деді. Осындай бір күмәнді мәселе бар. Мен әрбір ауданды аралаймын. Қай ауылға бармаңыздар, сол кеңес өкіметінің бері жолдар жасалмаған. Қолда бар бюджетпен біз әрбір ауылдың жылына екі көшесін ғана жасай аламыз дейді. Егер осы есеппен есептейтін болсақ, бір-екі ауыл ауданды мысал келтірдім. 42 жыл керек екен ішкі жолдарды бітіру үшін осы бюджетпен. Шамамен қанша жыл керек бізге ішкі жолдар? Енді мен нақты 10 жылды көреміз ба? Нақты жылын айтпайын, бірақ та жолдың мысалы 95% дегенде ол су жерде асфальт жатар деген сөз емес. Ол жолдың жалпы жай күйін дұрыстау. Мысалы енді қаражатқа тіреліп отыр ғой. Егер де ол жерде бұрын ескі асфальт болатын болса, біздер сол жолды жүруге қолайлы ететіндей қылып жасататын болсақ, бұл жақын болады. Оған бюджет жоқ қой бізде енді өңірлерде. Қолда бар бюджетпен енді жаңағы ресайклированиесі бар, енді орташа жөндеулер бар, біз сол бағыттармен шығамыз. Әрине жасалатын жұмыстың ауқымы өте үлкен. Оған көп қаражат керек. Мысалы бізде артта қалып отқан ішкі жолдардан үш облысымыз бар. Мысалы Батыс Қазақстан облысы 52%, Атырау мен Ақтөбе жаңа 75-76%-ның ішінде. Бұл облыстардың өзіне мысалы кейбір облыстарға қазір ерекше көңіл бөлуге болады. Солардың деңгейін, жаңағы пайыздық деңгейін көтеру үшін. Сондықтан енді қаражат пен уақыттың мәселесі бұл жерде бәрі өзекті деп отырмын. Шыға шыт енді жарайды, ол үлгермейтініміз белгілі, білінбей жыл керек. Бірақ осы дүниені осы 25-ке жеткіземіз деп президентке жеткізіп отыр ғой енді бір данышпан. Кім ойлап тапқанын білмеймін. Сабатаж ғой жасалып отырған, ашық айтып отырмын. Президент жеткізіп отыр ғой сол сөзді. Енді қараңыз, мен өзім енді Қызылорда облысының тумасымын ғой. Енді 2016 жылы парламент мәжілісіне келген екенмін 6 шақырымда. Сол 6 шақырымнан бастап парламент мәжілісінде мен Қызылорда Жезқазған жолының мәселесін көтеріп кеткен әріптестерім ішіндегі бір депутат болып мен табылам. 2016 жылдан бастап. Қазір біздің 2024. Енді шүкір былтырдан бастап жол құрылысы басталды ғой. Бірақ қаншама хайвай болды, қаншама ұрыс керіс, қаншама депутаттық сауал, қаншама тіпті дәл сол кезде енді кезінде мир болды жаңағы индустрия және инфрақұрылым министрлігі. Одан кейін қазір көлік министрлігі ауысты. Ол 2016-тан бері жоқ дегенде 4 министр ауысты. Ал енді ол тек қана біздің бір республикалық маңызды бар жол. Онда да оны біз қаншама жаңағы қаншама айқайлап айттық, оны 4 жолақты қылайық. Жоқ, ақыры 2 жолақты қылып салып жатыр енді. Оған да шүкір. Бірақ оны қаншама ескерткенбіз, ертең қаншама пәленбай авария болады сол жерде. Көресіздер, өткен себебі потоктың барлығы енді күз білесіз ғой, иә. Көп қазіргі Шымкентке қатынайды, Таразға қатынайды, сол Қарағандыға барады, Қарағандыдан Жезқазғанға бұрылады да содан жары қарай біздің Қызылорда арқылы кетіп қалады. Ешкім Алматы жақтан айналғысы келмейді. Ол енді тұрғыдан қарағанда. Екінші мәселе бізде жолды жоспарлау мәселесі бар. Кешіңіз, мен көп сөйлеп кетсем, мен тағы да айтып өтейін. Қазір мені қаншама қызылордалықтар көріп отқан шығар, олар да қолдайды. Мысалы мен Қазавтожолға да оны қаншама айттым, көлік министрлігіне қаншама жеткіздік. Бір элементарлық бір мәселе. Бізде батыс көріп батыста жол бар ғой, білесіз ғой, иә. Сол өзі Ақтөбеге қарай жол жүреді. Дәл сол жүретін кезде бізде о баста тіпті жақында ғана көлік министрлігінің вице жаңағы министрі ме, әлде көлік жаңағы комитетінің төрағасы ма, біздің Арал жаққа да барды, Сейсулге барды, менің туған кіндік қанған жеріме. Сонда о баста мынандай жоспар болған. О баста біз Қызылорда Сексеуіл Бейнеу арқылы жол саламыз дегенбіз Маңғыстау облысына. Сөйтіп жаңағыдай мәкең айтпақшы, бір данышпан тұрадыдағы оны жоқ, біз оны халықаралыққа жеткіземіз дейді. Сонда біздің Болат Нұрқожаев деген ағамыз бар, қаншама осы мәселені көтеріп жүрген жергілікті енді ғалым кісі Қызылорданың. Ол кісі дәлелдеді мың рет. Егер де сіздер ағайындар ау халықаралыққа салсаңыз, сіздер 300-250 км жолды артық салып қоясыз.
А бул жерде биз жол чечим кабылданды Геннадий. Али күнгө дейин эмне согусуп келатырбыз? Биринде сиз көлүк министрлигинден мүмкүн хабар бар чыгар бул жол боюнча айтып өтсөңүз катык эфирде. Бирок биз канчама сонун жеткизгенбиз. Постту да жаздык, министрге хатты да жолдук, депутат савал да жолдук. Бирок сонун жеткизе албай атабыз. Ал маселе далилденди го, э? Биз жак, биз жак тиймди да экенбиз, далилдендик. Бирок менимше министрлик басым бармай жок, биз халык саламыз дейт. Сондуктан да караңыз, эгер сондай жобалар иске асып атса, мен кечирим сурайм. Бул таза саботаж өткөн себеби бул канчама 200-300 чакырым жолдун сиз эсебин чыгарып көрүңүзчү. Бюджет акчаны канча болуп чыгат? Сондуктан да менин оюмча рас айтат максат. Бизде эки ак докторантура жазган, докторантура киши бар. Өзү бир диссертация жазган менимче галым кишилер. Баса кадр болмагандан кийин ай курсун сүйүп саласылайк деген кишилер. Одан жана тагы бюрократия маселеси көп кой. Энди бул жерде тек гана мердигерге тийсе бермей, менин оюмча сол инженер мергер компанияларга кышкен эркиндик берүү керек. Тарапта сызбасын сызып бир бөлөк бол энди ауыл жерге баргандан кийин ар түрлүү жагдай болот. Тургундар айтат, эмне жол салып жатсыңдар го? Мына жерде арык өзөн агып жатыр. Астын бир кубур тасап кетиңдерчи. Не болмаса бир мал өтөрдүн кубур жасап кетиңдерчи. Бул инженер түшүнүп отур, жасагысы келет. Бирок энди кайдадан сараптаманы өткөрүү керек. Мына жакка мындаган кужат жыйнат. Так 13-4 ай күтөт. Сондуктан ошол ауыл тургундары акимдик менен кездешип инженер кичине кузу этпесе ул өзү чечим кабылдай алатындай. Бирок басы менен жооп бербөө керек экен сапасына. Мисалы сондай бир кичине эркиндик берүү керек. Ооса эмне айта аласыз сен министрден келип отурсуң? Энди биринчи кагыйдатында да бар го осу негиз айтып. Биринчи сурагыңызга жооп берейин. Жана Шалкар бийнөө боюнча энди бул жобада бар биздин казыргы алдагы убакытта энди келер жылдарга байланыш жүзөгө ашат. Бирок мунун биринчи нускасы бар. Азыр алар энди талкууланып жатыр. Энди ар карай кай жобо тандалат мен сизге дал азыр айта алам. Ал энди кызык айтайын ошол жерде. Бирок энди сөзүңүздү бөлүп кешип караңыз. Биздин жоспорубуз го, стратегиялык жоспорубуз жакшы. Бул иши жыл болуп талкууланып жаткан. Айналайындар 300 километрде сиздер 2 жыл болуп талкууланып жаткандарыңызды мен мажилисте жүргөн кезде бул талкууланып жаткан. Сиздин айтып отканыңыз бул жаңы жол. Биздер мына батыс Кытай, Кызылордадан Актөбөгө дейин азыр биз модернизация жасообуз керек. Биринчи кезекте турабыз. Жок, сиз мени кешириңиз. Айып эттиңиз. Мен энди мүмкүн адебетсиздик танытқан шығармын, сіздің сөзіңіз бөлек емес. Бірақ мен сізге нені жеткізгім келіп отыр. Сіздер бір жолды, бір кішкентай ғана отрезікті 2 жыл талқылап келе жатсыздар ғой. Оған енді кешіріңіз, ол тек қана сол өңірге қатысты емес, бұл біз республиканың масштабында қараймыз ғой. Бір өңірге маңызды, бір өңірге маңызды емес деген жоқ. Бірақ та біз президенттің де тапсырмасы, қазір біздер транзиттік дәліздерімізді бірінші кезекте дамытуымыз керек. Ол үшін тыңдаңыз. Қызылордадан Ақтөбеге дейін біз қазір бірінші категорияға ауыстыруымыз керек. Соны қазір кезеңімен жүзеге асырып алсақ, өзіңіз жағдайды білесіз кешегі. Ақтөбе мен Қарамтаудың, Қарабұтақтың арасында қандай жағдай болып жатқан. Ол бірінші кезекте сұранып тұрған жобалар. Біздер алдағы 5 жылда 29 жылға дейін соны жүзеге асырамыз. Содан кейін кезең-кезеңімен ақшаның пайда болуына байланысты, қаражат көзінің айқындалуына байланысты дұрыс Шалқардан жа 80-ден бейнеуге шығарған бүкіл Астананы Маңғыстауға, ары қарай Каспийге шығаруға бізге үлкен мүмкіндік. Ол да транзиттік тәріз. Бірақ қаражатқа әлі талқыланып жатыр. Солай ма? Талқыланып, пысықталып, жоба жасақталып жатыр қазір. Енді ары қарай жалғасын. Жоба қай жағына? Жұмыс жүріп жатқан жоқ деп айтуға болмайды. Жоба қай жағына? Кешіріңіз. Жоба қай жағына? Біз балақтан қаншама адам көріп. 6 түрлі қазір нұсқасы бар. Біреу Шалқардан, біреу 80-ден. Енді біз енді бір Қызылорда айтты екен, или Ақтөбе айтты екен деп таңдай алмаймыз ғой. Бұл жерде экономикаға, жергілікті тұрғындарға қайсысы тиімді, соған ғана басымдық беретін боламыз. Бұл жерде жай ғана бұл біздер айттық деген сөз емес. Бұл жерде есеп, бұл жерде транзиттердің жүретін есептігі, бұл жерде тұратын неше ауылды қамтиды мысалы. Ал сіз қараңыз, транзит Шалқар жақтан 4 ауыл қатып қоятын болса, ол қаншалықты? Сіз қараңыз, транзит жақсы. Сіз Маңғыстауда, жоқ қараңыз, Маңғыстауда бізде Каспий теңізі бар. Транзит па? Транзит. Енді сіздің өзіңіз егер де біздің сол менің Қызылорда облысыма барсаңыз, сол сексеуілге бара қойсаңыз егер де тіпті өзіңіз қазірдің көзіне көресіз. Бізде көп деген мынау енді шаланды дейміз ғой, үлкен жаңа КАМАЗ-лар, үлкен жаңағы груз жүк машиналарының барлығы дәл сол қазіргі тапталған жолмен бара жатыр. Өткен себебі ояқты газ құбыры жатыр. Ол кезінде бір мердігер компания келіп жол салған кезде, газ салған кезде өзі жаңа қаражатына жаңа кішігірім біздің қара жол салып кетті. Сол жолмен қатынап жатыр. Сонда біз қаншама сол жүргізушілермен сөйлескен кезде қарапайым дальнобойщиктердің өзі айтып жатыр бізге мына жол әлдеқайда қысқа. Геннадий Мырза, ендігі әңгіме 21-ші жылдың күзінде тарифке қарсылық наразылықтар болды дейді Қарабаев Мырза. Ақылы жолдардың сапасын көтеру үшін, жалпы жолдың сапасын көтеру үшін күтіп ұстау керек, иә? Ямасы қызды айтты ол төңірегінде. Енді тарифтің бағасы көтеріледі дегенді естідік. Қоғамдық қабылдау жаңа тыңдаулар болды ба, қаншалықты өтті, қаншаға көтерілейін деп жатыр, осы төңірегінде айтсаңыз. Енді тарифтердің қаншаға көтерілу бізде қазір мамандар осы экономистермен және біздің күтіп ұстауға кететін қаржының шығындарын бәрін ескере отырып шешім қабылдауда мен қазір қанды айтуға дайын емеспін. Мен жай ғана айтып өту керек, 2013 жылы енгізілген болатын бұл тариф. 10 жыл бойы бұл тариф көтерілген жоқ.
Biz bugün негизги эсеп көрсөткүчтөрдү айтабыз. Бул жерде биринчи жана өзүбүздүн күтүп ставга кететин техниканын жанар жанаргабай дизель отуна салыштырган кезде 115 теңгеден 450 теңгеге дейин 4 эсе кымбаттады. МРП жана 1731 теңгеден 3450 теңгеге дейин 23 жылы менен 2 эсе өстү. Осунун баардыгын эскерип отуруп жана онун ичинде эң төмөнгү жалакы деген бар. 18660 теңгеден казыр 70 теңгеге дейин өстү. Осылардын баардыгын эскерип биздин казыр экономисттер саналып. Силердин айтатын уважжериңиз баардыгы кымбаттады, айлык эсептик көрсөткүч көтөрүлдү. Сонун эсебинен 11 жыл көтөрүлмөгөн тарифти көтөрүүбүз керек дейсиз. Энди республикалык маңызы бар жолдор дейт, өңүр туралы жарайт, иштеңе демей коёк. Проблема жетет, шаш этектен түшүнүктүү. Республикалык жолдордун сапасы кандай деңгээлде, канча пайызда? Казыр таңда 92% курайды, жанагы жай күй боюнча. Бул 92%дан бизде ар жанагы оган жана кайта жаңартуу жасалынып жаткан участкалар кирмейди. Ул эсепке onu kırgenin gibi bu payız uşetim olacak. Ana Karaganda almak için. Transit kaç ama sırttan koyukturuyor. Şiddetli koyukturuyor. Solar koyuyordu koyuk. Şiddetli koyukturuyor. Ya mesele köp. Halde şişim tabatın dünyaları. Bak tabatın dünyayı köp. Hürmetli görmeyin. Bugün tahribosu men tamam. Men Aybek Kosan. Aman tajdüskünce.